баршаңызға сәлем каналыма қош келдіңіздер бүгін сіздерге дәрі дәрмексіз гемоглобинді қалай көтеру керек жайлы рецептің жасалу жолымен бөлісетін боламын өте оңай өте және пайдалы бізге керекті заттар жуылған мейіз жаңғақ және де бал қажет болады ең алдымен жаңғағымызды ұсақтап турап аламыз егерде ет тартқыштарыңыз бар болса жаңғақ пен мейізді қосып еттартқыштан өткізіп алсаңыздар да болады бұл дәрумен әсіресе аяғы ауыр келіншектерге өте пайдасы зор мейізді де дәл жаңғақ секілді ұсақтап турап баламыз бұл дәруменді кішкентай балдардан ересек үлкен қарттарға дейін қолдануға болады бұл дәруменді таңертең аш қарынға бір шай қасықтан пайдаланып отырасыздар мінекей барлығын ұсақтап турап алдық үстіне балымызды саламыз жаңғақ мейіз балды өз қалауларыңызша қоссаңыздар болады мінекей дәруменіміз дайын ауырмаңыздар денсаулықтарыңыз мықты болсын гемоглобиндеріңіз жоғары болып жүрсін егер рецепт ұнаса лайк басып комментарий жазуды және де каналыма жазылып колокольчик все батырмасын басуды ұмытпаңыздар